Мамырдың басы мереке. Іркес, тіркес келетін үш мейрамның да мән-маңызы бір-бірінен кем емес. Біздің жұрт қай-қайсында жатырқамай, жатсынбай атап өтеді. Бірлік күні, сосын отан қорғаушылар күні, іле-шала жеңіс күні. Сол үш мерекенің екеуі осы аптаға түсті. 7 мамыр күнгі салтанат Ақордадан басталды. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жоғары әскери және арнайы атақтар мен сыныптық шендерді тапсырды. Және соғыс пен тыл ардагерлеріне құрмет көрсетті. Мемлекет басшысы әскери және қызметтік борышын үлгілі атқарған, елдің ұлттық қауіпсіздігі мен қорғаныс қабілетін нығайтуда көрсеткен ерлігі, жанқиярлығы үшін бірқатар азаматқа мемлекеттік награда табыстады. Ұлттық армия ел тәуелсіздігі мен тұтастығының тірегі болса, марапатқа ие болған бұл топтағылар нағыз ел қорғандары. Елбасы құрмет көрсетілген барлық азаматтар алған атақтарына лайық деді. Халқымыз батыр туса ел ырысы деген сөзі бар. Сондықтан әсіресе қолбасшылар, генералдар, офицерлер өзінің жұмыс істейтін ұйымында басшы болып саналады, үлгі болып саналады. Бауыржан Момышұлының еліңді сүймей, ерлік істей алмайсың деген сөзі бар. Сондықтан сендер патриоттар деп санаймын. Жеңістің 70 жылдығына орай Ақордада соғыс және тыл ардагерлеріне де құрмет көрсетілді. Елбасы бір топ ардагерге барыс және құрмет ордендерін тапсырды. Бүгінгі ұрпақ жеңіс сыйлаған аға буынның алдында мәңгілік қарыздар екенін еске салды елбасы. Соғыс ардагерлерінің сізге айтқан сөздерін әсіресе мынау сайлаудың қорытындысымен құттықтап, енді мынау еліміздің жеткен жетістіктеріне өзінің тілектерін білдіріп атқанына мен шын жүрегімнен қосыламын.